автор Олег Арестов, санат, мемлекеттік органдар қызметі туралы, Дереккөз, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің блог-платформасы. Сәлеметсіз бе, міндетті медициналық төлемдер жөнінде ақпарат беріп өтсеңіз, мұндағы аударымдар қалай жүргізіледі және есеп беру реті қандай? Құрметті Олег, Қазақстан Республикасы міндетті медициналық сақтандыру туралы заңның 26-шы, 27-шы, 28-шы баптарына сәйкес 2017 жылдың 1-ші шілдесінен бастап жұмыс берушілердің әлеуметтік сақтандыру қорына беруі тиіс аударымдарының көлемі жұмысшыға табыс ретінде берілетін қаржының 2% құрауы керек. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап мемлекет тарапынан қорға аударылатын міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру төлемдерінің көлемі арнайы топтағы азаматтарға берілетін қаржының 4% құрайды. Мемлекет келесі топтағы азаматтар үшін төлем жүргізеді. Балаларға, көп балалы аналарға, Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне, мүгедектерге, жұмыссыз болып тіркелген тұлғаларға, зейнеткерлерге және тағы басқаларға. Жалпы бүкіл мемлекеттің шығыстарын қарасақ, 12% ол сол денсаулық сақтауға саласына жіберіп отырмыз. Ол мысалы ел, дүниежүзілік ел дамыған мемлекеттің деңгейі жеттік бірақ. Бірақ әрі қарай да қаржыландыру мәселесін көтеруіміз керек, сонымен басқа мүмкіндіктерді қарастыруымыз керек. Сонымен халықаралық тәжірибесін қарастырып, біз осы жалпы міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне көшіп отырмыз. Бұл жүйе осы медициналық сақтандыру қорына жеткілікті қаржы жинауға мүмкіндік ашады бізге. Біз сондай прогноздар жасап, келешек 2030 жылға дейін көріп отырмыз. Сол біраз медициналық қызметтерді, жалпы медициналық алғашқы медициналық көмек, стационарлық медициналық көмек, диагностика, реабилитация, түрлі-түрлі үлкейіп бара жатқан біздің медициналық қызметтерді сол қордың тарапынан беруге мүмкіндік ашылады.